Бисмиллах деп бүгін сіздермен құрамы өте қарапайым, шайға керемет кететін чак-чактың рецептісімен бөліспекшімін қыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді кетеді. Мына чак-чакты енді сүт шаймен ішсеңіздер, жесеңіздер вообще күшті болады. Құрамы да өте қарапайым. Алдымен ыдысымызға ірі-ірі 3 жұмыртқамызды салып аламыз. Үстінен қасықтың ұшымен разрыхитель, тоз салып араластырып аламыз. Онымызды салып, қамыр илейміз. Қамырымыз біздің орташа қаттылау болады. Қатты емес, жұмсақ емес, осындай болғаны дұрыс, негізі жаюға да ыңғайлы. Ал енді бетін жауып, демалуға қоямыз. Міндетті түрде демалып тұрған қамырымызды қыздар арасында бір қайтара илеп жіберіңіздер. Екінші рет демалып болғаннан соң оқтаудың көмегімен жұқалап жайып аламыз. Чак-чактың қамырын қатты жұқа етіп жаюға болмайды. Қамырдың, яғни еттің қамыры сияқты орташа қалыңдау болғаны дұрыс. Міне осындай қалыңдықта болуы қажет. Ішіне азғантай осылай ұнымызды себеміз. Қазір кескен кезде лапшалар бір-біріне жабысып қалмау үшін. Дәл осылай кеспе сияқты етіп кесіп аламыз. Жіңішке етіп кесеміз. Міне біздің чак-чагымыздың кеспелері осындай болып шықты. Ал енді қызып тұрған майға салып, қызартып қуырып аламыз. Міндетті түрде майларыңыз қызып тұрған болсын. Осылай майға салған соң өзі бұж етеді бір рет. Сонымен осылай көтеріліп, әп-әдем болып қызарып пісіп қалады. Міне осылай чак-чактарыңыз әдемі болып шығады. Дайын қуырылған чак-чактың үстінен жуылған мейіздеріңізді, жаңғақтарыңызды салсаңыздар болады. Менде тек мейіз болды, сондықтан мейіз салдым. Балдың үстінен қантты, суды салып, жақсылап осылай қантты ертіп аламыз. Одан соң темір ыдысқа салып, баяу отқа қойып, осылай қайнатып аламыз. 10-15 минуттай қайнағаны дұрыс. Ал енді дайын қоспамызды жаңағы қуырылған чак-чагымыздың үстінен, кеспеміздің үстінен салып, жақсылап араластырып аламыз тез-тез. Осылай толық араластырып болғаннан соң, өзіміз қалаған кез келген формаға салып, чак-чактарыңызға әдемі форма берсеңіздер болады. Яғни бір келкі болып тұру үшін. Ыдысымызға жаямыз, міндетті түрде бетін жақсылап басамыз қыздар. Чак-чактар бір-біріне жабысуы қажет, кеспелер яғни. Міне біздің чак-чактарымыз дайын. Міндетті түрде қату үшін кем дегенде 5-6 сағатқа немесе бір түнге қалдырыңыз.